Сәлем достар, сіздермен бірге Сержан Дархан каналы. Бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Бірақ достар, мына скин алмаймыз. Өте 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 қыздың скиніне ұқсайды азап. Достар, бұл взлом версиясы, короче. Күтейік, қазір, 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 қазір. Мә, мына бұларды тек достар ондай. Қазір мен күшті бір скин аламын. Стив ала салайын. Өйткені солай. Мен достар, әзірше паузаға қоя тұрамын. Енді достар кеттік. Қазір біз кішкентайлау оператор продолжить. Так, так, так. Нормальный. Легко. Творческий. Достар, мен бұл Майнкрафт бірінші бөлім деген сөз. Просто крафт деймін, бірақ Майнкрафт демеймін, крафт деймін бұл видеоның аты. Крафт. Міне, сосын мені қоямыз. Плоский. Достар, мына жерде не андай ауыл сондай шығады негізі. Меніңше бұл құпия ғой деймін, бірақ кейбіреулеріңіз білетін шығарсыздар. Қара, біреу достар, біреуін таңдасақ, егер сондай. Мысалы, ауыл таңдауға болады. Мен бірақ ауыл таңдамаймын. Сондықтан солай достар. Жоқ, аты мына Майнкрафт деп қойдым, достар. Бірақ сонда да мына ауыл тұра беретін шығар. Тұрмайды, тұрмайды. Жарайды, онда кеттік, достар. Иә. Менде достар көп видео шықпай кеткенге кешірім сұраймын. Иә. Қандай видео шығарарымды білмеймін. О, міне біз Майнкрафтта қазір, қазір, қазір өзімізге мындай қылыш аламыз. И күштетіп келеміз. Достар, қазір мен мына Майнкрафтта мына версияда қандай блоктар, мына мында қандай блоктар бар. Мындай бар. Бірақ біз бұны тыңдас демейміз. Короче, достар, иә. Лақтырамыз. Түседі бір. Қазір бізге түседі. Жоқ. Достар, бұл қызықты Майнкрафт, короче. И жарайды, бәрі түсті мына жерге. Так, достар, онда мына заттар бізге керек жоқ. Ең алдымен броня, броня, и броня, и броня, и броня. Көз. Мен достар, көз алмай Дарханмен бірге де көз алмай түсемін. Достар, иә. Дарханмен мен достар скинімді өзгертетін мүмкінмін. Иә, сол. Өте керемет. Қазір енді достар біз мына жерге бір кішігірім үй жасайтын боламыз. Кішігірім, бірақ келесі бөлімде мен бұны басқаша қылдырамын. Еще так достар, бұл жер сіздерге қызық болмаса, мен бесконечный ма қалай еді, сол жерді бастаймын. Мен әзірше бұндай үй салғым тұр. Бірақ бұндай үй сіздерге ұнамайтын шығар. Өзіме де ұнамай қалып тұр ғой. Достар, мен онда қазір. Короче, достар, мен бұл үйді екі қатар қылдырам, бірақ әзірше мындай қылдырдық. Енді біз қазір жайлап, жайлап бір нәрсені, мысалы, өте, өте, өте керемет. Осы есік алып Енді біз, достар, қазір үйдің сыртын, иә, өте керемет, достар. Бұл видеоны лайктарыңызды басыңыздар. Үй, бұл шамалы достар. Бірақ мен, достар, сіздерге айтып кетейін, бұдан да тағы да үйлер істейміз. Иә, көп көп үйлер істейміз. Былай и былай и былай. Бұл енді тік, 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 былай істейміз, достар. О, керемет болды, достар. Мен, достар, мен не тыныстаған жоқпын, бірақ сонда болды. Бірақ тағы база қоямын. Е, достар, мен қазір мындай қылып жасап тұрмын. Е, достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Мен именно жасап тастаймын. Иә, екінші бөлімде қалай санын көрсетті. Бірақ екінші бөлімде екінші қатарын істеймін. Сау болыңыздар, достар. Сіздермен болған Сержан канал. Сау болыңыздар.